Баршаңызға сәлем, сіздермен арайлым. Бүгін мен сіздерге таңғы асқа арналған құймақтың рецептісін ұсынғым келеді, яғни оладьидің. Өте дәмді, ерекше болып шығады. Көп деген рецепттер бар, бірақ бұл рецепт сіздерге ұнайтына сенімдімін. Таңғы асқа ыстық шай мен біздің құймақтар, яғни оладьи өте керемет үйлеседі. Сондықтан видеоны соңына дейін қараңыздар. Алдымен жұмыртқаларымызды тысқа саламыз. Егер жұмыртқа кішкентай болса, 3 жұмыртқа салсаңыздар болады. Оның үстіне қантымызды саламыз. Тәттіні жақсы көрсеңіздер, қантты көбірек салуға болады. Шым-шым тұз саламыз. Жақсылап араластырамыз. Айран құямыз, бірақ айранымыз жылы болу керек. Барлығын жақсылап араластырамыз. Енді онымызды саламыз. Онымызды, яғни кезек-кезек салып араластыратын боламыз. Барлығын бірден салмаймыз. Қамырымыз бізде қатты қоюда болып кетпеу керек, қатты сұйықта болмау керек. Яғни қаймақ тәріздес болу керек. Тек ең артында соданы салатын боламыз. Енді барлығын жақсылап араластырамыз. Бізде құймағымыз осындай сұйықта болу керек. Енді қамырымызды 10 минутқа кемінде немесе 30 минутқа қойып қойсаңыздар болады. Менде қамырым шамамен 20 минуттай тұрды. Енді қызып тұрған табаға май құйып, оның үстіне бір ас қасықтап қамырымызды салып шығамыз. Бетін жабық крышкамен пісіретін боламыз 1 немесе 2 минуттай. Дәл осындай бетінде көпіршіктер пайда болған кезде екінші бетіне аудару керек деген сөз. Екінші бетіне аударамыз. Асты да осылай піседі. Құймақтар майлы болмас үшін алдын ала салфетканың үстіне қойып, одан кейін барып ыдысқа салсаңыздар болады. Міне достар, бізде оладьиларымыз дайын болды. Өте жұмсақ, керемет болып шықты. Бұны сіздер сметанамен, вареньемен, сонымен қатар, яғни сгущенкамен бірге берсеңіздер болады столға. Достар, осы видеоны қайталап жасап көріңіздер. Инстаграмда мені белгілеп, суретін қойыңыздар.